Ұшу-қону жолағына сыза түсуіне байланысты Ақтау әуежайы жұмысын уақытша тоқтатты. Жолаққа жарық түскені жүк таситын әуе кемесі көкке көтерілгеннен кейін белгілі болған. Соған байланысты бірнеше рейс кейінге шегерілді. Қазір әуежайда шұғыл түрде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа асфальт төседік. Өңірде ауа райы 37 градус нөлден жоғары. Қазір асфальттың суығанын күтіп отырмыз. Жергілікті уақытпен 21:30-да алғашқы бортты қабылдаймын деген жоспар бар. Әуежайда күтіп отырған ешкім жоқ. Әуежай 9:00-да ашылады. Сол кезден басып жолаушыларды тіркеу басталады.